Бүгін Елордада халықаралық пен клуб өкілдері Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің студенттерімен кездесті. Жиынға халықаралық пен клубтың бас хатшысы Хори Такиаки, америкалық жазушы Владимир Карцов және Қазақстан пен клубының президенті Бигелді Ғабдулин қатысты. Кездесу барысында мәртебелі меймандар университеттің филология және журналистика факультетінің студенттеріне дүниежүзілік және қазақ пен клубының атқаратын қызметі мен болашақ жоспарының жайында әңгімелеп берді. Студенттерде әлем әдебиетінің озық үлгілері жайында мол мағлұмат алып, ерекшелігіне қанықты. Бигелді Ғабдулин рухани байымырамызды дүниежүзіне таныту үшін еліміздің белгілі ақын жазушыларының шығармаларын ағылшын тіліне аударатынын жеткізді. Біз осы қазақтың бетке ұстар ең керемет ақын жазушыларын ағылшын тіліне аударып, Америка Құрама Штаттан аударайын деп жатырмыз. Ең бірінші біздің енді түйіндіміз Әбіш Кекілбаевтың романдарын, Смағұл Елубайдың, Мұқағали Мақатаевтың тағы басқа біздің керемет ақын жазушыларымызды аударғымыз келеді. Біздің мақсатымыз Қазақстандағы пен-клубқа халықаралық деңгейде қолдау көрсету. Осылайша біз Қазақстанның ақын жазушыларын әлемге танытып, Қазақстан жайында жаһанға көп мәлімет бергіміз келеді.